Мен талай ақын жазушылардың шығармаларына арқау болған Слуус Рейлінде дүниеге келіп, өзі де адамдарды көркем, Бәйгеоқым деген ауылда өстім. Бала кезімнен мені жаратылысаңдылықтары қатты қызықтыратын. Әсіресе мынау адам не үшін өмір сүреді, өлім деген не, адам жоқ болып кете ме, сөз деген қайдан пайда болады деген сұрақтармен ата-анамды 5-6 жасында қатты мазалап жібергенім есімде. Кейін мектепті үздік аяқтағаннан кейін Қызылорда медициналық оқу орнына түстім. Оны мен үнемі айтып жүремін, медицина саласы маған ұнағанымен ішкі қалауым басқа болды. Бірақ тағдырдың өз жоспары бар екен. Өйткені одан кейін мен Шиелі аудандық реанимация бөлімінде қызмет еткен кезде, сол кездегі көріністер, күнделікті науқастардың өмір үшін күресі, қазір ғана тірі жатқан адамның әпсәтте өлім құшуы, осының барлығы мені қатты есейтіп жіберді. Сол кезеңдерде мен өз арманыма барынша адал болып, берік болып, оқуға дайындалып, алыс Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне журналистика факультетіне оқуға түстім. Сөйтіп Алматыға ауыстым. Қарап отырсаңыздар, мындай өмірім күрт өзгеріп жатты да. Бұны мен не үшін айтып отырмын? Осының барлығын негізі таңғы уақытпен барлығының байланысы бар. Сондықтан мына таңдық меті кітабында мен осы туралы айттым. Студент кезімде еліміздегі ең үлкен телеарналардың бірі КТК телеарнасына қызметке тұрдым. Бұл да ол кезде кез келгеннің қол жете бермейтін үлкен бір мүмкіндік. Қарап тұрсақ, Алла Тағала өмірімді солай бір жаңа деңгейге өткізіп отырды да, ал журналистика саласында жүру менің мына дінді жақынырақ білімі тұрғыда тануыма үлкен септігі тиді. Өйткені бас мүфтилерден, имамдардан сұхбат алып жүріп, мына 5 парыздың, құлшылықтың құндылығын түсіндім. Жалпы менің ата-әжем, нағашы ата-әжелерім өте діндар, кеңес дәуірінде 5 уақыт намазына берік жандар болған. Біздің барлығымыздың есімдерімізді осы дінмен байланыстырып қойған ғой. Солардың да дұға батасы болар, осы дін саласына бірте-бірте ойысып, Алланың нәсібімен 2005 жылы Сауд Арабия корольдігінің шақыртуымен қажылық нәсіп болды. Содан кейін осы жалпы дінді тереңірек білсем, осының насихатында болсам деген ниетпен 2011 жылы еліміздегі жалғыз ислами жоғары білім ордасы Нұрмарек университетіне оқуға түстім. Оған дейін де мен осы Нұрмарек университетін барынша насихаттауға тырысып, хабарлар жасап, солай ислам дінінің құндылықтарын насихаттауға тырысатынмын. Сол кезеңде ғаламтор саласы жаңадан дамып келе жатқанда, мен осы жеке шығармашылықпен айналыссам, әрі ғаламтор саласында әртүрлі жобаларды жүзеге асырсам деп 2013 жылы жұмыстан бас тартып барынша еркін жұмыс істегім келді. Бірақ тағдырдың өз жоспары бар. 2014 жылы Нұрмарек университетінің басшылығы мені қызметке шақырды. Өзім осы жерде білім алып жүргендіктен одан бір жағынан бас тарту мүмкін болмады. Өйткені бұл бір тағдырдың сыйы деуге болады. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан ғой, ең үлкен қызмет ол Алла жолындағы қызмет деп. Сондықтан Алла жолындағы қызметім ары қарай жалғасып кетті. Сол кезеңдерде бір жағынан менде қаржылай қиындықтар туындады. Қаржылай сынақтар деп те айтсам болады. Қолымдағы үлкен қомақты қаржылар кәдімгі құм сияқты суысып кетіп жатты да. Сондықтан бұл сұрақ мені ойландырды. Кезіне кез келген нәрсені бастасам, әрбір ісіме Алла береке беріп қоятын. Ал мысалға барынша 5 уақыт намазымды орындап құлшылығыма ұмтылып жүрсем деп, осынша қаржылай сынақтың себебі не деген сауал туындады. Сол сұраққа мен оны таңғы уақыттың берекесімен байланыстырдым. Өйткені сол кезеңде түні бойы сценарий жазам, сөйтіп таң намазын оқып, ұйықтайтын сондай күн тәртібі қалыптасып кетті да бір мезетте. Бірақ достармен осыны туралы ақылдасқан кезде олар жоқ, онымен байланыс жоқ болуы мүмкін деген сияқты өздерінің аргументтерін айтып жатты. Бірақ мен оның таңғы уақытпен байланысы бар екенін біліп, осыны бір жақсылап жеткізсем екен деген көкейімде ой жүрді. Сол кезеңдерде мен әлемдік деңгейдегі бестселлер кітаптарды оқып, сол кезде мен ой түйетінмін, неге біз өзіміз осындай керемет құнды еңбектерді жазбасқа. Бір-екі мысалға ең керемет деген мысалға әлемдік шетелден келген аударылған аудармаларды оқыдым. Діни тұрғыдан бір ары кетсе 50-100 беттен артық қызық болмай кететін. Сондықтан бір ерекше бір дүние жазсақ деген сондай арманым болды. Ойымда бірнеше тақырыптар болды. Соның ең пісіп жетілген осы таңғы уақыттың берекесі жайлы болатын. Өйткені қазақ айтады ғой, таңғы нәсіп тәңірден дейді, іңірде ұйықтаған ырыссыз қалады деген секілді. Осы сұрақтарды мен бір ары кетсе бір жарты жылда жазып тастаймын ғой деген ой болды. Өйткені жазу менің мамандығым ғой. Бірақ сөйтсем қателесіппін. Өйткені бұл өте терең тақырып екен. Оның ішінде өте көп нәрселер жатыр. Сондықтан бұны бір жылдай жаздым, оны өңдеуге жарты жылдай уақыт кетті. Сондықтан сондай бір еңбекпен келген дүние, кәдімгідей өмірімді жүйелеуге, білген нәрсемді жүзеге асыруға септігі тиген дүние болды. Кәдімгі үздіксіз осы кітаппен айналысқандықтан бұл кітап жалпы оқырманға берер көп деп ойлаймын. Алла қаласа бұны оқып, оған амал еткен адам Алланың қалауымен әлемдік деңгейдегі жетістікке табысты тұлға болатынына сеніміміз мол.